Ассалаумағалейкум. Бүгін 25-ші қазан, сейсенбі, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Алдымен аңдатпа. Қанша тыйым салынса да, мектептерде оқушыдан ақша жинау деректері азаймай отыр. Заңға кім мойынсынбайды? Баласы үшін берілген бұл қаржыны ата-аналар жемқорлық деп есептемейді. Алматыда Айкүннің аманында белгісіз адамдар банк күзетшісіне шабуыл жасап, суық қаруын алып кетті. Оқиға орнына бірінші жеткен тілшілеріміздің материалы. Ақшта Ақ үй басшысын мерзімнен бұрын сайлауға арналған учаскелер ашылды. Бұл нені білдіреді? Халықаралық сарапшылар пікірі қалай? Қазақ пен арабтардың достық қарым-қатынасы стратегиялық серіктестікке ұласты. Елдің сыртқы саясат туралы жылнамаға осылай деп қазірден жаза беруге болады. Себебі Сауд Арабиясымен арадағы байланыс бұрын-соңды болмаған деңгейге шықпақ. Саудиялық іскерлер еліміздің жер қойнауын барлауға миллиондар бөліп, инновациялық зауыттар тұрғызуға ниетті екендерін жеткізді. Шикізат өндіріс ауыл шаруашылығы саласында да алыс-беріс жанданбақ. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Сауд Арабиясының королі Салман бен Абдел-Азиз Аль-Саудпен де кезекті кездесу өткізді. Сапар барысында бірнеше екіжақты келісімдерге қол қойылды. Әріптесім Елдар Бақпаев рет-ретімен тарқатсын. Еліміздің сыртқы саясат жүйесінде таяу шығыс аймағы маңызды орын алады. Мұнда қомақты адами және экономикалық ресурстар әлемдік көмірсутегі шикізат қорының 3-2 бөлігі шоғырланған. Аталған факторлар қазіргі халықаралық қатынастардағы таяу шығыстың рөлін әрі қарай арттыра бермек. Ал бұл өңірдегі ең ықпалды және бай мемлекеттердің бірі Сауд Арабия корольдігі. Қазақстан мен корольдікті не байланыстырады? Ең алдымен Саудия 1991 жылы араб және мұсылман елдерінен бірінші болып Қазақстан тәуелсіздігін таныған мемлекет. Ал арадағы ресми дипломатиялық байланыс 1994 жылы орнаған. Бүгінгі дейінгі екі ел арасындағы қарым-қатынастардың нәтижелері қандай деген сұраққа жауап іздесек. Өткен жылдың қорытындысы бойынша алыс-беріс пен барыс-келіс 16 миллион доллардан асқан. Ал соңғы 10 жылда корольдік тарапынан Қазақстанға құйылған инвестиция көлемі 85 миллион долларға жетті. Демек, жеріміз шектесіп, шекарамыз түйіспесе де, серіктестікті дамытуға негіз бар. Араға 12 жыл салып, Сауд Арабиясына сапарлап барған қазақ көшбасшысының да мақсаты осы. Нұрсұлтан Назарбаев алдымен Ислам Даму банкінің президенті Бандар Бен Мухаммед Хаджармен кездесті. Кездесуде тараптар Қазақстан мен Ислам Даму банк арасындағы ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылады. Мемлекет басшысы еліміздің экономикасын нығайтуға және халқымыздың әл-ауқатын арттыруға Ислам Даму банкі елеулі үлес қосқанын атап өтті. Бүгінгі таңда банк пен Қазақстанның ортақ жобаларының жалпы құны 1,3 миллиард доллардан асқан. Бүгін осы жерде бірлескен қоғамның бұл лауазымға сайлануымызды құттықтаймын. Қазақстан мен банк арасындағы қарым-қатынас мықты тығыз болады деп сенемін. Бұрыннан да біздің қарым-қатынасымыз жақсы. Біздің адамдармен кездесіңіз, біздің жағдайымызды білдіңіз. Қазір мынау финансовый орталықты айтып жатырмыз. Сіздің банктың қатынасатынына сенемін. Жоғары мәртебелі президент мырза, өзіңізбен кездескеніме қуаныштымын. Мен үшін Ислам Даму банкі мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынастың тұрақты дамып отыруы үлкен мәртебе. Және Қазақстан мен банк арасындағы ортақ жобалардың жалпы көлемі 1 миллиард 300 миллион доллардан асқанын атап өткім келеді. 2015 жылы банк тарапынан 665 миллион долларға 4 жоба бекітілді. Болашақта банк Қазақстанның экономикалық жобасына қатысуға ниетті екенін хабарлаймын. Бұдан кейін елбасы Ислам ынтымақтастығы ұйымының бас хатшысы Ияд ибн Әмин Маданимен де жүздесті. Тараптар Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған бүгінде құрамына 32 ел кіретін халықаралық азық-түлік қорының жұмысын ілгерілету мәселелерін қарастырды. Сондай-ақ бас хатшы Нұрсұлтан Назарбаевты тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап, елбасының аймақтық қақтығыстарды реттеуге бағытталған барлық бастамаларын қолдайтынын айтты. Енді ынтымақтастықпен қарым-қатынас Қазақстанның өте тығыз. Ыстамбұлда сізбен кездестік, барлық мәселелерді талқыладық. Бізде ғылыми техникалық жағынан ислам елдерінің конференциясы өтейін деп жатыр. Менің ұсынысым сол болатын. Сізді қатынасады деп сенеміз. Өзіңіз атап өткендей, келесі жылдың қыркүйек айында Ислам ынтымақтастығы ұйымының ғылым технология бойынша саммит өтеді. Біз қазіргі кезде Қазақстанның сыртқы істер министрімен тығыз жұмыс жүргізіп, саммитті жоғары деңгейде өткізуге барымызды саламыз. Өзіңіз бастама көтерген азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ұйымда жұмысын бастады. Астанада өткен соңғы жиналыстың қорытындысы бойынша бұл ұйым жұмысына кірісті. Қазіргі уақытта сол аталған ұйымның жарғысына қол қойған елдердің саны 32-ден асты.
Сауд Арабия корольдігі әлемдегі ірі мұнай ресурстарын еленуші және қара алтынды экспорттау жөнінен көш бастап тұрған бірден бір ел. Дүние жүзіндегі мұнай қорының төрттен бірі осы мемлекеттің жер қойнауында шоғырланған. Мұнай елге экспорттан түсетін пайданың 90% құрайды. Корольдік таяу шығыс елдер арасында экономикалық тұрғыда аса дамыған ауқатты ел деп танылған. Мұндай марғасқа елдің өзге мемлекетке күні қарауы мүмкін емес. Дегенмен де саудиялықтар интеграцияның маңыздылығын жақсы түсінеді. Табиғи байлықты тауыспай, табыс табудың өзге жолдарын қарастыруға мүдделі. Нұрсұлтан Назарбаев корольдіктің ірі бизнес қожайындармен кездесіп, Қазақстанның инвесторларға ұсынған мүмкіндіктерін баяндады. Тау-кен өндірісі. Біз тек қана мұнай мен газбен емес, Қазақстан өте көп қара және түсті металды экспорттайтын мемлекетпіз. Ауыл шаруашылығы, мұнай, химия өз алдына, қаржы және ислам банкингі, атом өнеркәсібі салаларында жұмыс істеуімізге болады. Мен ислам азық түлік қорын жасау мәселесін көтердім. Себебі Қазақстанның жері тек қана өзінің 18 миллион халқын емес, 100-150 миллион елді асырайтын жері бар. Ол жер құнарлы. Сіздердің жеріңізде емес, құнарлы жер. Жалпылығында тек қана табиғи жайылымның өзі 200 миллион гектар. Құнарлы жерде өз аяғынан жүріп жайылатын экологиялық таза. Бірақ та оған су жетпейді. Су жердің астының бәрінде бар. Құдық қазсақ, әр құдықтың жанында 2000-3000 қой өсіруге болады. Ол қойды сол жерде өңдеуге болады. Содан кейін ұшақпен де басқа жағдаймен сіздерге алып келуге болады. Сауд Арабия корольдігінің басым бөлігі шүлдала болғанына байланысты мемлекет ауыл шаруашылық техникасын құрал сайман сатып алуға және жол салуға өте көп қаражат бөледі. Соның арқасында бұл ел бидайды және басқа ауыл шаруашылық өнімдерді экспортқа шығаруға мүмкіндік алды. Дегенмен мұндағы мамандар Қазақтың таза табиғи өнімдеріне қызығушылық танытты. Корольдікке қоспасыз дәнді дақылдар мен ет өнімдері қажет. Елбасы сапары екі елдің арасында қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтерді деп айтуға болады. Оның бірден бір айғағы осы сапардың аясында қол қойылған құжаттардың саны. Сол құжаттардың ішінде ауыл шаруашылық саласына байланысты да келісімшартқа қол қойылды. Ендігі жерде осы келісімшарттың аясында қазақстандық ауыл шаруашылық өнімдерін тиімді Сауд Арабиясына жеткізу жағын пысықтап алып отырмыз. Саудиялықтар Қазақстанның жер қойнауын барлауға дайын. Metal Corners компаниясы біздегі полиметал, алтын, күміс және мыс кендеріне геологиялық барлау жасау үшін 50 миллион доллар бөлетін болды. Инвесторлар инновациялық зауыттар мен фабрикалар тұрғызуға да дайын екендіктерін жеткізді. Бүгін Сауд Арабиясының Metal Corners деген компаниясымен келісімшартқа қол қойып отыр. Бұл келісімшарттың сомасы 50 миллион ақш доллары. Осы қаржы сомасының ауқымында Қазақстанда бұлар геологиялық барлау жұмыстарына инвестицияға аша құюға дайындылығын білдіріп отыр. Бұл яғни осы Қазақстанда болашақта күміс, мырыш, алтын және күміс пайдалы қазбаларын іздеуге дайындығын білдіріп отыр. Сондықтан біз ойлаймыз осы болашақта олар кен орнын тапсақ, Қазақстанда үлкен завод фабрикалар салуға дайынбыз деді. Қос елдің кәсіпкерлері де келісіп әрекет етуге уағдаласты. Еліміздің атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Сауд Арабиясы корольдігінің іскерлерімен алғаш рет ынтымақтастық жөнінде келісімге қол қойды. Құжатта инвесторларға тиімді салалар анықталып, жан-жақты қолдау шаралары жүктелген. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы осы жергілікті сауда палатасымен бірге қол қойылды. Өздеріңіз білесіздер, мынау өткен жылдан бастап бізде мынау Араб Эмират еліне жаңағы біраз қой етін жаңағы сату жақсы жасалған болатын. Өйткені мынау курстың өзгерілуіне байланысты ол жақтан мынау бір қойдың басын 250 доллардан алып жатыр. Ол біздің жаңа Қазақстан бизнесмендеріме өте қызық. Өйткені 250 долларыңыз ол 80 мың теңгеге жақын. Ендеше жақын күндер арабтың дастарханында қазақы қойдың еті тұрса таң қалмаймыз. Осы және өзге де келісімдер нәтижесі бірер жылда көзге көрінер. Әріптестіктің артында әр елдің өз мүддесі жатыр. Алыста болса да бұл араб елімен аз да болса экономикалық байланыс бар. Саясатта да дүрдараздық танытқан кезіміз болмады.
Екіжақты қатынастарда жинақталған оң тәжірибелерге қарамастан Қазақстан-Сауд Аравия ынтымақтастығының әлеуеті әлі де толық іске асырыла қойған жоқ. Бұған экономикалық көрсеткіштер дәлел. Бұл үдерісте тежеп отырған себептердің арасында екі мемлекетті жалғастырып жатқан тікелей көлік дәліздерінің болмауын ашық айтуға болады. Алайда бұл сапар аясында рәсімделген уағдаластықтар арадағы байланыстың күретамырына қан жүгіртіп, келешегіміздің кемелденуіне ықпал етпек. Бұл сапардың негізгі мәні де осында болса керек. Елдар Бақпаев, Жанзақ Боранбаев, Ержан Қанапияұлы, Алмас Омарғалиев, Қасен Омарқұлов, Президент Телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар Сауд Аравия корольдігінен. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Сауд Арабиясы корольдігіне ресми сапарын Медина қаласынан бастады. Президенттің ұшағы ең әуелі барша мұсылмандардың қасиетті мекеніне табан тіреді. Елбасының провинция губернаторы Ханзада Фейсал бен Салман Әл-Сауд барша қошемет ізгі ниетпен қарсы алып, екіжақты кездесу өткізді. Сапар аясында Нұрсұлтан Назарбаев Мұхаммед пайғамбар мешітіне барып, намаз оқып, Масджид ан-Набави мешітінің сәулетімен де танысты. Айтпақшы, Сауд Арабиясы дегенде еріксіз ойымызға қара алтын келетіні заңды. Осыған қатысты бір ақпарат: елімізден Қашаған кенішінен алынатын мұнайдың 500 мың тоннасы жыл соңына дейін экспортталады. Ал жалпы бір жылдық, яғни биылдың норма 1 миллион тонна. Энергетика министрлігінің мәліметінше өндіріс көлемі жаңа деңгейде шығып, тәулігіне 90 мың баррель болды. Осы мәліметтен қатар доллар туралы да айта кетсек, қазақстандықтар долларды сирек ала бастапты. Мұндай құбылыс 2001 жылдан бері байқалмаған. Финпром сараптама порталының мәліметінше доллардың сатылу қарқыны былтырғыдан 2 есе төмен, бүгін ол 330 теңге 12 тиын. Жаһан елдерінің экономикасын есеңгіреткен қарж дағдарысы әлемдік нарыққа дендеп кірген Қазақстанның да халық шаруашылығына әсер етті. Десе де нақты жүруі тиіс 100 қадамын есептеп шыққан еліміздің көші түзу. Оны 9 айды қорытындылаған үкіметтің есебіне қарап айта аламыз. Инфляция ауыздықтаулы, ұлттық қор активтері ұлғайған және жалпы ішкі өнім 0,4%-ға өсті. Жыл аяғында көрсеткіш қандай болады? Өсім жалғаса ма? Осы сауалда сараптама орталығындағы әріптесім Әбдез Рахманұлына қоймақпыз. Кеш жарық. Кеш жарық, ғани. Шүкіршілік ететін жайымыз бар. Әрине, өз жағдайыңда өзге елдермен салыстыра отырып осындай ойға келесің. Енді мынадай мәліметтерге назар аударайық. Сосын ары қарай топшылай береміз. Алғашқы 90-да ел экономикасы 0,4%-ға төмендеді. Әлеуметтік экономикалық тұрғыда ілгерілеуден бір орынды шиырлағанымыз көбірек еді. Үкімет нақты шешімдер қабылдаған. Нәтижесінде 9 айдың қорытындысы бойынша жалпы ішкі өнім 0,4%-ға өсті. Инфляция белгіленген шеңбер аясында 5,6%. Елдегі саясатқа деген сенім артқан соң 2,7 триллион теңгенің қаражаты мен мүлкі заңдастырылды. Осы аралықта алтын валюта қорымыз 4,4 миллиард долларға өсті. Біз жұмсап қана емес, жинап та жатырмыз. Ал ұлттық қор активіміз 12,6%-ға ұлғайды. Мұндай өсім жыл соңына дейін жалғасады деген болжам бар. Мемлекеттік бағдарламалар тиімді жұмыс істеп жатыр. Көктемде дағдарысқа қарсы шараларға 972 миллиард теңге бөлінген болатын. Міне, нәтижесінде экономикамыз алға ұмтылды. Жыл қорытындысы бойынша жалпы ішкі өнім 0,5%-ға өседі деп отырмыз. Валюта нарығында жағдай тұрақты. Теңге шетел валюталарына қарағанда өзін бекем сезінеді. 42-тің соңында биржалық бағамы 1 ақш долларына 335 теңге 46 тиын болып, 1,3%-ға төмендеп бекей түсті. Теңгенің еркін айналымға жіберілгені қорды толтыруға сеп болды. Ұлттық банктің алтын валюта қоры жыл басынан бері 3,5 миллиард долларға өсті. Елдегі алтын валюта қоры 95,8 миллиард долларға жетті. Бұл жалпы ішкі өнімнің 67%. Елдегі әлеуметтік экономикалық даму тұрғындардың тұрмысы түзеле түсетінін көрсетеді. Әрине, ол бірден байқала қоймас. Дегенмен, кергеткендерге қарағанда бізде өсім бар. Ғани, экономикалық сараптама осындай. Рахмет, сараптамалық орталықтан тікелей байланыста болған әріптесім Әбдез Рахманұлы болатын. Хабарымызды жалғастырайық. Осы үкімет отырысынан кейін бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне сұхбат берген еліміздің бас полицейі
Қалмұхамед Қасымов бүгінгі Алматыда болған жағдай туралы банкте болған бұл оқыға кәдімгі қарақшылық деді. Айтуынша жасалған шабуылға радикалдардың қатысы жоқ. Қылмыскер банктың жұмыс тәртібін мұқият зерттеген. Күзетші ақшаны тапсырып, дәретханаға кеткен тұста екі қылмыскер банкке басып кірген болатын. Күзетші травматикалық қаруын қолданып, атып үлгермеген. Олар оның қаруын тартып алған. Басқа қызметкерлер келгенше, қылмыскерлер қашып үлгерді. Қазір оларды іздестіру шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл қарақшылық шабуыл. Бұған дейін айтқанымыздай, бүгін таңертең Алматыдағы банк күзетшісіне шабуыл жасалды. Оқиға таңғы сағат 8-де Сейфуллин мен Мәметова көшелерінің қиылысында орналасқан банктердің бірінде болды. Ғимаратқа кірген екі белгісіз адам банк күзетшісін соққыға жығып, қызметтік қаруын тартып алады да ғимараттан дереу шығып кетеді. Оқиға орнына бірінші болып біздің тілшілеріміз жеткен кезде құқық қорғау органдарының сарапшылары тексеру жұмыстарын жүргізуді бастап жатқан екен. Іле-шала қалада дабыл шұғыл іздестіру шарасы жарияланған. Қазір тәртіп сақшылары тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Аталған оқиға байланысты қалалық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі брифинг өткізіп, қылмыскердің іздестіріліп жатқанын айтты. Қылмыстық кодекстің 192-ші бабының 2-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды, яғни криминалды полиция басқармасы қызметкерлерінен құралған арнайы тергеу тобы бүгінгі таңда бірқатар шаралар жүзеге асуда. Сезіктілер ұсталған сәтте біз қосымша хабардар ететін боламыз. Банктің баспасөз қызметінің мәліметінше күзет агенттігінің инспекторына медициналық көмек көрсетілді, жағдай қалыпты. Одан басқа ешкім жапа шеккен жоқ. Осы Алматыда Руслан Күлікбаевтың ісі бойынша сот отырысы жалғасуда. Бүгін 18 шілде күні оққа ұшқан полиция қызметкері Мейрамбек Рахматуллаевтың ата-анасы сөз алды. Анасының айтуынша Мейрамбектің үйленгеніне бар жоғы 10 күн болған екен. Жәбірленуші тарап сөйлеп біткеннен кейін заң талаптарын орындамаған үшін Күлікбаев сот залынан қуылды. Содан соң куәгерлердің жауап алынды. Оның астам адам 18 шілдедегі қырғын туралы көзбен көргендерін баяндап берді. Бірі Күлікбаевтың аудандық ішкі істер бөлімінің оқ атып кіріп бара жатқанын, енді бірі жарақат алған полковник Ғани Нұримановқа алғашқы көмек көрсеткенін айтты. Куәгерлердің бірқатары жауап берген соң, қорғаушылардың талап тілегі бойынша Күлікбаев сот залына қайта келінді. Тұрып жауап бересіз бәрі сұрақтарға, келісесіз ғой? Егер ауыр болса, жауап беріңіз. Ондай болатын болса, сотқа қарап, сондай ұсыныс жасаңыз. Дауыстап тұрып, осындай денсаулығыма байланысты рұқсат етіңіз деп, рұқсат сұраңыз, олды бізде оны қарастыруымыз керек. Бұл заң талабы, түсіндіңіз ғой, Күлікбаев? Жаһан жаңалықтарына ауысайық. Ақшта сайлау алды дауыс беру басталды. Алғашқы учаскелер Флоридада ашылған. Алдағы 4 жылда Ақ үйді кім басқаратыны көп жағдайда осы штаттағы дауыс беру нәтижесіне байланысты. Сайлау алды дауыс беру Ақштың өзге 32 штатында және Колумбия округінде рұқсат етілген. Болжам бойынша 8-ші қарашаға белгіленген саяси додаға дейін электораттың 40% өз таңдауын жасайды. Сауалнамаға сенсек, Хиллари Клинтон қарсыласы Дональд Трамптан 12% алда келеді. Ендігі кезек шартарап айдарында жаһандағы қызықты жаңалықтармен әріптесім Зайнұр Байжігітті бөлісетін болады. Сөз кезегі өзіңде, Зайнұр. Рахмет, Ғани. Венесуэла президенті жаңа мұнай ұйымын құруды неліктен ұсынды, ал Твиттердің қызметкерлерді қысқартуына не себеп? Сәлден соң айтып берем. Пакистанда полиция академиясына жасалған шабуылды Ирак және Левант лаңкестік ұйымы өз мойнына алды. Жатақханаға баса көктеп кірген содырлар қарудан оқ жаудырып, 60-тай адамды мерт қылған, тағы 120-ға жуығы жарақат алды. Оқу орнын басбұзарлардан босату операциясы 5 сағатқа созылған. Шабуыл жасаған үш қылмыскердің екеуі өз-өзін жарып жіберді. Ал Венесуэла президенті жаңа мұнай альянсын құруды ұсынды. Николас Мадуроның айтуынша, қара алтын өндіруші барлық елдің басын біріктіріп, ұйымның қатарына ең алдымен ақшты қосуға жет. Америка ОПЕК-тің қара алтын өндірісін шектеу жөніндегі келіссөздеріне қатыспайды. Ал Құрама Штаттар әлемдегі ең ірі мұнай өндіруші ел. Сондықтан ақшты ОПЕК-тің келесі кездесуіне шақырып, ұйымды кеңейтіп, жаңа альянс құру керек, дейді Венесуэла басшысы.
Ресей экономикалық қыспақ қамытынан босамайтын сыңайлы. Евроодақтың Мәскеуге қарсы санкциясына тағы 5 ел қосылды. Олар Украина, Черногория, Албания, Лихтенштейн және Норвегия. Еуропалық дипломатия басшысы Федерике Могеринидің айтуынша, Алтайға ұзартылған санкция Украинадағы әрекеттері үшін Ресейдің 146 азаматы мен 37 заңды тұлғасына қарсы бағытталған. Батыс елдері қара тізімді жою үшін Мәскеуден Минск келісімін орындауды талап етуде. Әлемдегі ең танымал әлеуметтік платформалардың бірі Twitter қызметкерлерін қысқартпақ. Bloomberg агенттігінің мәліметінше мамандардың 8%, яғни 300 адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Таяуда компания басшысы ауысқан, дегенмен жағдайдың оңалатын түрі жоқ. Өткен жылы $500 млрд жоғалса, соңғы 12 айда акциялары 40%-ға арзандаған екен. Сайнар, өзің әлеуметтік желіде белсендісің бе? Жалпы Твиттерге келсек, мен мұнда жоқпын, бірақ ғаламтордан көрі мына сізбен мен сияқты бетпе-бет тілдескенді дұрыс деп санаймын. Көршілді мәлімет, денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова Қырғызстанда эксперименттік препараттан уланғандарға қатысты түсініктеме берді. Қайғылы оқиға туберкулезге қарсы дәрілерді клиникалық зерттеу кезінде болған. Министрдің айтуынша, бұл препарат Қазақстан аумағында сатылмаған. Естеріңізде болса, жақында көрші елдің фтизиатрия орталығы Қазақстандық инфекцияларға қарсы препараттар ұлттық орталығы мен дәрілік затты сынақтан өткізуге келісім шарт жасасқан. Сөйтіп 54 науқасқа осы дәрі берілген. Қырғыз елі прокуратурасының хабарлауынша, бұл препарат 10 науқасқа кері әсер еткен. Жеке кәсіпкерлік, жеке кәсіпкерлік, жеке мекеме. Сондықтан да біз барлық бүгінгі таңда жасап жатқан, шығарып жатқан препараттарға жауап бермейміз. Жылдың басында осы мекеме бұл дәрі-дәрмегін Германияда алып барып көрсеткендігі жөнінде ақпарат берген болатын. Бізге олар осындай ақпаратын түсірген кезде біз айтқанбыз, біз Қазақстанда өздеріңізге белгілі заңға сәйкес мындай препаратты аламыз. Тек қана егер де лабораториялық исследование өткен болатын болса, клиникалық исследование өткен. Мектептерде ақша жинау тыйылмауда. Әр орта оқу орнының аумақтық мәртебесіне орай түрлі сомада жиналады. Ауылдарда 500 теңгеден басталса, облыс орталықтарында 3-5000 теңге аралығында. Көбіне сынып не мектеп қорына деп сұралатын, бұл қаржыны тапсырудан ата-аналар баласы үшін бас тартпайды. Алайда жемқорлықпен күресетін құзырлы орган қызметкерлері қаржы жинаудың бұл түрі үшін жауапқа тарта алмайды. Осы мәселе бойынша ата-аналардың пікірін өзінің де 3 баласы мектеп қабырғасында оқитын әріптесім Олжас Керейхан білуге тырысты. Білімді ұрпақ ұлт болашағы. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарына қарағанда қазір еліміздегі орта мектептердің материалдық жағдайы айтарлықтай жақсарды. 90%-дан астамы ғаламторға қосылған, су мен жылу жүйесі жаңартылып отырады. Мәселен, Өскемен қаласында бір мектепке жыл сайын мемлекеттен 80 миллионнан астам теңге бөлінеді. Бірақ мектептің қажеттілігіне деп ата-аналардан қаржы жинау әлі жойылмай отыр. Және бұл тек бір облысқа ғана тән мәселе емес. Оқу басталғанда ремонтқа жинайды, яғни краска сатып аламыз дейді. Солындай қажеттіліктерге жұмысыла. Жақсы баға берілсін, осы менің балама қарасын деген олан кеме емес. Просто өзіміздің мұғалімге деген бір кішкене ықылас ниетіміз. Линолеумге де, сосын манағы жалюзге де басқа артығына ештеңе. Мектепке бір стенка, яғни болмаса бір мектепке қажетті құралдар жинау мақсатында ақша жиналды басында. Кейін ол заң шыққаннан кейін бастап, ол мүлдем жойылды, заңсыз деп табылды. Ал өскемендік Марина Искандрова бұл пікірмен мүлде келіспейді. Кіші ұлының мерекелік ертеңгілігі үшін жиналған қаржының басқа мақсатқа жұмсалғанын анықтаған. Ата-аналар кеңесе келе 1000 теңгеден жинадық. Мерекелік шара өткен соң біз жинаған қаржыға бала күтуші мен музыка пәнінің мұғаліміне кофе сатып алғанын білдік. Ал балаларға 400 теңгенің қоршағын сыйлапты. Қоғамдық ұйым өкілдері мектептерде ата-аналардан түскен арыз шағымды әрбір білім бөлімі интернет сайтында үнемі жариялап отыруы тиіс дейді. Сонда ғана жемқорлықтың жолы кесіледі. Я вообще не вижу, где у них эта антикоррупционная стратегия.
Әлеуметтік сауалнама нәтижесі бойынша әрбір үшінші атана мектептерде ақшаның жиналатынын растаған. Дегенмен өз баласы үшін берілген бұл қаржыны атаналар жемқорлық деп есептемейді. Алайда қаржының жұмсалуын қадағалаушы орган қызметкерлері мектепке берілген әрбір тиын ашық әрі ресми түрде болуы тиіс деп отыр. Әрбір ата-ана мектептегі қаржы жинаудың заңсыз екенін білсе де баласы үшін ақша беруден бас тартпайды. Мұндай жағдайда жемқорлықпен күрес жүргізетін орган қызметкерлерінің өзі шарасыз. Көбінесе ата-аналар оны келіп ашық бізге айтпайды. Осы мәселелер, бірақ жаңағы айтқандай социологический опрос ретінде шығарылады. Ол жаңағыдан антикоррупционный стратегия енгізілген антикоррупционный риске жатады. Ақша жинау деген секілді, өйткені кім біледі ертең қай жағдайларға ол ақшалар кететін. Бұл ретте бақылауды күшейтіп, ата-аналардың құқық тұрғыда сауатты әрекет еткені абзал дейді мамандар. Жалпы облыста жемқорлық бойынша жасалған мониторингте білім саласы алғашқы үштікке еніп үлгеріпті. Заңсыздықтың 90% мемлекеттік сатып алу кезінде болған. Олжас Керейхан, Дмитрий Пахтин, қорытынды жаңалықтар, Өскемен. Астанада келесі жылы зейнеткерлерге арналған дәмхана ашылуы мүмкін. Идея авторлары бұл бастаманы әкімдік қолдауымен іске асыруға ниетті. Ол жайында үкіметтік емес ұйымдардың 8-ші форумына айтылды. Шара аясында осы және өзге де тың жобалардың таныстырылымы өтіп, үздіктер марапатқа ие болды. Әлеуметтік жобалар жәрменкесі. Мұнда ел ордада іске асыруға болатын түрлі идеялар көрсетілген. Басым бөлігі жастарға арналған, жетімдер мен мүгедектерге көмектесу, мәдениет, білім және медицинаны дамыту бойынша да ұсыныстар баршылық. Қарттарға жағдай жасауда ескерілді. Мысалы, үлкен кісілерге арналған әлеуметтік кафе ашу жобасы бар бізде. Ол кісілер жаңағы енді табатына зейнеткерлік ақылары аз болғандықтан, ол кісілерге бір айына бір рет бір жерге бастарын қосып тұруға мысалы. Одан кейін жағда бізде тағы да бар үкіметтік емес ұйымдардың ұсынған жобалары бар. Олар атап айтқанда мектептерде электр энергиясын үнемдеу, жаңа жұмыс орындарын ашуды көздейді. Форум қатысушыларының бірі әлеуметтік мәселелерді ғаламтор арқылы шешу досында. Сайт жасалынып, ақша аударуға болатын тетіктер көрсетіледі. Біздің білуімізше, Қазақстанда әр адам әлеуметтік мәселелерді шешуге 500-ден бастап 10 000 теңгеге дейін беруге ниетті. Бірақ ол ақшасының шын мәнінде мақсатты жұмсалатындығына сенбейді. Біз өз жобамызда жиналған қаржының әр тиынына дейін қалай кеткендігін ашық көрсетеміз. Астанада жыл сайын ерекше идея ұсынып, белсенді жұмыс жасап жатқан 100-ге тарта үкіметтік емес ұйым бар. Форум қорытындысы бойынша ұсынылған жобалардың оны үздік деп танылды. Оларды іске асыруға келесі жылы әкімдіктен қаржы бөлінбек. Ердәулет Байдулаев, Әлібек Алиев, қорытынды жаңалықтар. Өзге де тақырыптар. Оңтүстік Қазақстан облысына биыл нұрлы жол бағдарламасы бойынша 46 миллиард теңге қосымша қаражат бөлінген. Ал бұл қаржылардың тиімді игеріліп, жоспардың нәтижелі орындалуы Нұр Отан партиясының ұдайы назарында. Бүгін партия төрағасының бірінші орынбасары Мұхтар Құл-Мұхаммед осы облыстағы әлеуметтік инфрақұрылымның даму барысымен танысты. Өңірде нұрлы жол бағдарламасы аясында 25 жаңа мектеп салынуда. Кейбір аудандарда әлде балабақша мен мектептер тапшы. Биылдың өзінде 73500 бала мектеп табалдырығын аттаған Мұхтар Құл-Мұхаммед халықты отандық өніммен қамту бағытындағы жобалармен танысты. Алдыңғы қатарлы жылжай шаруашылығын аралап көрді. Мұнда голландиялық технологиямен жылына 6000 тонна қияр мен қызанақ жиналады. Мұхтар Абрарұлы облыс активінде елбасының партия алдына қойған басты міндеттерін жеткізді. Осы жиында Нұр Отан партиясының оңтүстік Қазақстан облыстық филиалының төрағасы болып Жансейіт Түймебаев сайланды. Елбасымыз еліміз тәуелсіздік алған жылдары Қазақстанның әрбір өңірінің басшыларын орта және шағын бизнесті дамытуға ерекше көңіл бөлу керек екендігін айтумен келе жатыр. Дәл осы үшін мемлекет тарапынан өте үлкен қолдау көрсетілуде. Бір ғана нұрлы жол бизнестің даму картасы бойынша өңірге ашылған мүмкіндіктер ұшан теңіз. Сондықтан жергілікті кәсіпкерлер осы мүмкіндіктерді осы елбасының жасап жатқан қамқорлықтарын пайдаланып өзінің бизнесін дамыту керек деп есептейміз. Жаңа бейне танымдық жобалар бүгіннен бастап Қазақ ТВ телеарнасы өзгертілген форматпен эфирге шығады. Миллиондаған шетелдіктерге хабар таратып отырған отандық арнаның әзірге аналогы жоқ. Енді көрермендеріне Қазақстан жайлы тың бағдарламалар мен тартымды жобалар дайындап отыр. Осыдан 14 жыл бұрын көгілдір экраннан көрінген ақпарат құралы заманға сай бірнеше рет құрылымын ауыстырды. Бірақ одан стратегиялық маңызы жойылған жоқ.
Өзге түгілі өзімізге сигнал жеткізу қиын кезде хабар агенттігі өзіне жауапты жүк артып, шартарапқа ақпар жіберді. 2002 жылы Каспиянет деген халықаралық арна ашып, 100-ден аса елге хабар таратты. Заманға сай атауын өзгертіп, құрылымын жаңалап тұрды. Іске сәт! Бір ғана қол қимылы қазақ телевизиясының бағытын тағы да өзгертті. Өйткені қазақ ТВ ел айнасы. Ондағы ұстанымдар мемлекет алған жолда айқындайды. Бәсекелестік заманда шетелдік арнада көрерменіне қажет болуы шарт. Осы тұрғыда үш тілді ақпарат құралына зор міндет қойылуда. Біз қоятын бірінші талаптың бірі ол елімізді шетелдік аудиторияға танытып қана қоймай, сол біздің бай тарихымыз бен мәдениетіміз туралы айтып беру. Одан басқа шетелдік инвесторларға Қазақстанның экономикасы туралы айтып беру. Жаңалықтар 15%-ға қысқарды. Ел мүддесі ұлттық нақыштағы жобалармен көрсетіледі. Туристер мен инвесторларды шақыру үшін техниканың соңғы тілімен көркемделген деректі фильмдер топтамасы тағы бар. Барлығын солтүстік және орталық Америка, батыс және шығыс Еуропа, Австралия және Океания, солтүстік Африка, таяу шығыс Азия және оңтүстік Кавказ елдері тамашалай алады. Таңқаларлық ғажайып жерлер көз алдымызда. Оны біз байқай бермейміз. Ал оны операторлар арнайы түсіріп берсе, өз көзімізге өзіміз сенбей отырамыз. Қазақстанда қызығатын жерлер өте көп. Біз алда соларды барынша паш етеміз. Қазақ ТВ-ның Түркияда тұрақты көрермені бар. Арна бауырлас түркі елінің ақпарат кеңістігінде жерсеріктік және теледүния кабельдік желілер арқылы үздіксіз хабар таратады. Әсіресе атамекеннен жырақта жүрген отандастарымыз бен қазақ диаспорасы үшін Қазақ ТВ ел мен жаһан жаңалықтарын көрсететін бастарына айналды. Біз әр уақытта шетелдегі қазақтар бағыты телевизионның жақсы бағдарлама істеуін тілейміз. Мына мәдениет жағында, культура жағында ән, би, концерт айтыс жағында біз қазақтарға, шетелдегі қазақтарға осы бағдарламалар жүйесі көбейсе, біз шетелде қатты қуанамыз. Көрермендер байқап үлгергендей, арнаны безендіруге де ерекше назар аударды. Графикалық логотипте дала қыраны анық көрінді. Бірі оны тәуелсіз Қазақстанның жаңа белестерін білдіреді десе, тағы бірі халықаралық арна кеңістікке кеңінен қанат қақты дейді. Арна еліміз сияқты жаңа бағытқа бет алып, үлкен міндетті орындауға кірісті. Эльвира Тағайқызы, Ержан Жүніс, Бахтияр Рзаев, Мейрамбек Ахмаханов. Қорытынды жаңалықтар. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағында хабармен бірге олай қарайын.